Індеттің өршуіне байланысты Ресей шекарасын қайта жабуы мүмкін. Коронавирус жұқтырғандар қатары күрт артқан соң Мәскеуде барлық мектептерді жаппай онлайн оқуға ауыстыру туралы шешім қабылданды. Қазір қызметкерлердің 30% қашықтан жұмыс істеуге көшті. Тілшіміз Индира Бегайдар жалғастырады. Қалыпты өмірге қайтадан ораламыз деген ресейліктердің арманы әзірге орындалмайтын секілді. Өйткені карантин талаптарын жеңілдетіп бірнеше елмен шекарасын ашқан Ресейде қазір науқас саны күрт өсті. Бір күнде 8,5 мың адамдан коронавирус анықталуда. Сондықтан карантин талаптары қайтадан қатаңдатылып, 65-тен асқандарға үйден шығуға тыйым салынды. Ал 43 сауда орны маска тағу режимін сақтамаған үшін жұмысын 3 айға тоқтатты. Қатерлі инфекция жұқтырғандардың саны 1 200 000-нан асты. Ауруханадағы орындардың 10% ғана бос. Мемлекеттік думаның өзінде 18 депутат коронавирус жұқтырып, ем қабылдауда. Елде қашықтан жұмыс істеу туралы заң қаралып жатыр. Бұл заңға сәйкес қашықтан жұмыс істейтіндерді техникамен қамтамасыз ету жаға қарастырылады. Қанша сағат жұмыс істеу керек, айлығы қалай есептеледі? Осы сұрақтарды қараймыз. Ешкімнің құқығы тапталмауы тиіс. Көрші елдің мамандары індет шамамен 2 аптаның көлемінде шарықтау шегіне жетеді деп отыр. Бұлай жалғаса берсе көшеде бей-берекет жүруге тыйым салынбақ. Камали атындағы институт директорының мәліметінше, жаппай вакцинациялау қысқа дейін басталады. Бұл науқан 8 айға созылады. Жеміс жидек жеп, сақтық шараларына аса мән беріп жүрміз. Өйткені менің барлық таныс туыстарым коронавирус жұқтырып алды. Бірақ кейбіреулер вирустың барына сенбейді. Бұл дұрыс емес. Екінші толқының экономикалық зардабы ауыр болмақ. Өйткені алғашқы карантиндік шектеулер кезінде Ресейде 10 миллионнан астам адам жұмыссыз қалды. Тіпті еліне жете алмай далада қалған мигранттар ереуілге шықты. Индира Бегайдар, Андрес Энтальцев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ресейден.